Тұрсында өткен жылы төселген жолдардың көбі белгіленген талапқа сай келмейді. Қыруар қаржы жұмсалған қара асфальттың кейбір тұсы жыл өтпей жатып жарылса, жиектегі су ағарларда дұрыс орнатылмаған. Мұндай кемшіліктер сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жанынан құрылған мониторингтік топ жүргізген рейд кезінде белгілі болды. Айтып өтейік, сапалы жол акциясы аясында облыс орталығындағы екі көшеге зерттеу жүргізіліп, бірнеше кемшілік анықталды. Толығырақ тілші тарқатсын. Қаланың қақ ортасындағы Қонаев көшесі бұл. Көшенің жалпы ұзындығы 848 метр. Өткен жылы осы жолды жөндеу үшін мемлекеттен әр метріне 91 мың теңгеден қаржы бөлініпті. Бөлінген қаржы толығымен игерілген, бірақ атқарылған жұмыс көңіл көншітпейді. Себебі көріп тұрғандарыңыздай, 6 ай алдын ғана салынған жолдың кейбір тұстары қазір жарамсыз күйге түскен. Ана ғой ойлап жатыр, қанша шақырып жатыр, келмейді ғой вообще. Ана көріп атсыз ба, өзіңіз көрсеңіз, ана ойылып жатыр ғой бәрі. Біз бара бердік, бара бердік, мұнара құмға толып жатты. Сосын кейін барып әкеп істеп кетті, анау тағы да істеген, анау оны прессовать етіп, кішкентай істеу керек қой, дұрыс па? Үстінен басты да кетті ғой, болды ғой. Бір қарағанда жолдар тақтайдай тегіс болып көрінеді. Дегенмен жылжымалы зертхана мамандарынан кемшілікті жасырып қалу мүмкін емес. Өйткені жабынды сапасын арнайы зертханалар тексереді. Бұл жолда алынған сынама барлық нәрсені әп-сәтте анықтап берді. Қонай көшесінде бір жер алынған жерден тас қалыңдығы шықпай қалды. Смета бойынша және де мынау су ағарларда, мына бордюрлерде қойылған плиткілерінде ақаулар бар. Бір қызығы, осындай кемшіліктерге қарамай бұл көшелер қабылданып кеткен. Комиссияның қандай негізге сүйеніп қол қойған әзірге белгісіз. Кездескен кемшіліктердің барлығына хаттама толтырылады. Сөйтіп олқылықтар анықталса, комиссия мүшелеріне де шара көрілетін болады. Иә, қабылданған азаматтарды заң аясында енді ұсынысты қаланың әкіміне ұсыныс ретінде енгізетін боламыз. Сол ұсыныстардың арасында қабылданған комиссия құрамындағы мүшелер азаматтардың барлығын көрсететін боламыз. Негізгі мақсат мердігер жұмысының сапасын арттыру, мемлекет тарапынан бюджет есебінен бөлінген қаржының тиімділігін арттыру. Айтып өтейік, өткен жылы өңірімізде жылжымалы зертхана көмегімен өңірдегі жолдарға 689 рет тексеру жүргізілген. Нәтижесінде 1015 кемшілік анықталып, тапсырыс берушілер мен мердігерлерге бас аяғы 540 қат жолданған. Соның арқасында бір жылда 94178 шаршы метр жол жабыны қайта төселіпті. Бұл мәселе депутаттардың да жіті бақылауында болмақ. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрдин Сқақ, Руслан Рүстем, Дидар Әубәкірұлы, жаңалықтар.